Сәлем достар, бұл әлемде үйсіз адамдар өте көп. Олар үйі тұрарға жері болмағандықтан көшеде өмір сүреді. Ал сіз қабірде өмір сүретін адам туралы естіп пе едіңіз? Бүгінгі видеода қабірде өмір сүретін адам туралы айтатын боламыз. Ендеше кеттік. Сербияның Ныш қаласында өмір сүретін Братислав Стоянович 20 жылдан бері қабірстанда, қабір ішінде өмір сүреді. Бұл ескі қабір, бұдан 100 жыл алдын өмірден өткен адамның қабірі. Жылдар өтіп, қабір ашылып қалған. Үйсіз қалған Братиславтың айтуынша, қабірдің іші көшедегі канализацияларға қарағанда жақсы. Братислав 20 жыл бұрын қабір ішінде өмір сүріп бастағанда, басында қорқынышты болған. Алайда уақыт өтіп, Братислав бұл жерге үйреніп кеткен. Братислав 20 жыл бұрын банктен ақша алып, ақшаны өз уақытында қайтара алмаған және қарызы төлеу үшін үйіні сатып жіберген. Көп жылдардан бері Братислав түнде қабірде, күндіз қарнын тойдыру үшін көше кезеді. Қабірдің іші 2 квадрат метр, биіктігі 2 метр. Қабірстан әкімшілігінің айтуынша, Братислав осы күнге дейін ешкімге зиянын тигізбеген. Егерде қабірстанда келушілердің біреуі келіп шағым жасамаса, қабірстан әкімшілігі Братиславтың қабірде өмір сүруіне қарсы емес. Бұл 100 жылдық қабірдің иесі жоқ. Тіпті бұл қабірдің кімге тиесілі екендігі де анық емес. Братиславтың айтуынша, кешкісін қабірде жату қорқынышты емес. Мен өліктерден гөрі тірілерден қорқамын дейді Братислав. Братиславтың айтуынша, адамдар оған мейірімді. Оған адамдар кей кездері тамақ, киім-кешек алып келіп береді. Бір күн келіп, Братислав өлсе, оған қабірдің керегі жоқ. Себебі ол адамның соңғы мекенжайы болған қабірстанда өмір сүреді.